Шират, түбән камалар томография сатуға түлеусіз талон оларға хастаханаға келе. Пассажирлар ихтияжын яқлап, ПТП кишкі рейсларыны қойтара. Бейрем программысы шәһәр туған күніне түбән камаларына нейді шаралар күті. НТР каналы өз ішін дауам ете, сіз яңалықлар тапшыруын қарайсыз. Студияда Гүлия Ниғматуллина. Хайырлы кеш. 100 кешеден тұрған шират бүгін томография сатуға түлеусіз талон беріле тұрған күн. Ол ойға бір тапқыр бола. Шират алу үшін кешелер ертенгі 5-тен хастаханаға келелер. Ердем сұрап, біздің редакцияға мұражағат еттілер. Кеше келдім. Ертебіле келгенім сағат 9-да. Мінеке ақыр отырдым, кіре алмадым. Бүгін соңыра келдім. Сәуия Латыпова қызына томография сатырға юллама аларға келген. Бүгін әлекмәсен бір ойдан сығына болашақ деп біршіла ол. Онда да октябрға ғына талон берешеклер, ә қызының халі күннен күн ошарлана бара. Менің қызым 31 яшында нездешен болезім білен ауырый. И мана анарға МРТ кере, бірінші группен бар, ол жерме. Бәлек баласы бәлекей, қазір мен мана 2-3 күн жүрем. Кабинет янында субуи шират. Бүгін түләусіз текшір өтерге талон беріле тұрған күн. Оларының соны шеклеулі. Оқшаға тілесен, кемінде 3000 сум керек. Кішілер мұңа риза түгіл. Бұ ойда аурушылар соны артқан екен, біз іш графигіна түсетмелер кіртешек бізді бірінші поликлиника мүдірі. Хастахана жетекшілігі әлігі мәселе турында хабардар, сұрауыны халитерге уағда бердилер. Түбен қамы автотранспорт предприятиесі кешкі рейсларына кері қойтара. Есігізге түшірім, ағымдағы елінің майында кешкі 7-ден сын шәхар бұлап автобуслар 20 башлай. Тарифлар бойынша дәулет комитеті Түбен қамы муниципал районы ғаризасы бойынша тошламалы болған пассажирларына тошыған үшін түлеулер республика субсидиясының 15 сумнан 18 сумға қадар артуын құплады. Муниципал хакимияті транспортшылар білен кешкі рейсларына қабат болдыру тұрында қорар қабыл етті. Мұнан тыш Рүстем Миниханов ердемі білен 5 яңа трамвай сатып алынашақ деп сөйледі бізге Түбен қамы муниципал районы башқарма комитеті башылығы орынбасары Ленар Ахметов. Құймалар жемірілген, ағашылар ауған, Афанас ауылы зияратында әйтірсіңлі вандаллар болып кеткен. Лекен жауаплыққа бір кімді де тартып болмай, әлігі тәртіпсізлік күшті жел нәтижесінде барлыққа келген. Біздің түрі түркімі орынға барып қорады. Мені похоронен от средний брат Юра, мама моя. Лидия Васильевна зияратқа еш келе. Мұнда оның туғаннары жерленген. Хатын-қыз сөйлеуінше, қабірліклеріні гіл қорап тұруға керек. Шөп өлеңдерін ұтарға, құрыған бұтақларыны жиярға. Хауа шартылары да іш үстеп күні тұра. Біз өзіміздің Афана зияратын регуляр рәуіште тәртіпті тұтырға тұрышамыз. Қар бір дауылдан соң ауған ағашылар бола, біз аларыны регуляр рәуіште кесіп, шығарып, айырым жерге иеміз. Береде қортайған ағашылар көп, күшлі жел шықса, олар қабір құймаларында жемірі. Жерлі хакиметті әйтулерінше зияратын тәртіпті тұтарға тырышалар. Ағашыларыны санитар кесіп тұруға ақша бөлі берілмесе де, ауғанларын гіл жиыштыралар. Қабірліклерін ретке кетіру туғанларға үкілене. Үш күн табына азат инвентаризация жасап, сол ағашыларыны санап, екінші атларға кесіп жиыштырып аларға тырышырмыз. Қорқынысызлық мақсатынан кішілерге күшлі жел күніне зияратқа баруына кешіктіріп тұруға кеңеш етелер. Лидия Васильевна кібіклерден де өрнек оларға шақыралар. Қабірліклеріні қорап тұруға, шөплеріні қолдырмасқа. Ең мұхимы ұзын ағаштар отыртмасқа. Бұл закон бойынша да тыйыла. Гармоным ғұмірім юлдашы есімлі фестиваль дистелеген музыкантыны бір мейданға жияшақ. Түбен қамыларының ошы қауада кино қорау мүмкінлігі болашақ. Маңа үстеп тағы көпсанлы мастер-класслар, түрлі көңіл ашу шаралары бола. Шағар күнінде ұйыштырушылар түбен қамыларға қызықлы программы әзірлей. Қайбірлері тұрында Рошания Сибатова сөйлер. Рамиль абый ұнығы назар біле совхоа суларға шыққан. Тұқай паркында бүгін бірнендей шара да юқ. Әміне ертеге шәр күнінде паркта көңілі болашақ. Бірді 30-да әдәбиет фестивалі білен қоршала ұшақ біз. Тұқай паркында ғадеттегі шейін ұл хәр елдағыша милли каларитта ұзашақ.
Бірінші тапқыр тотар челлендж уйыны да узашақ. Қотнашушылар тотар тілін білуде ярышашақлар. Парка келушілер тотарше бию бойынша батылда да қотнашу олашақ. Түбеттей орқан тортыш қоттошушы уйынлары болашақ. Гармуным ғынер юлдашын дейп исемленген гармунчылар фестивалі сағат 3-те башланып кете. Онда біздің районыбыздан, күрші тире шахарлардан келген ұста гармунчыларыбыз болашақ. Инде гармун мұңнары оғылашақ сағат 5-ке қадар. Міне мұнда сәхне артында көп саллы мастер-класслар ұштырылашақ. Балалар үшінде, ұлылар үшінде келген Харкімнің татар халқының мили баш киемақ қолфақ есу мүмкінлігі болашақ. Парка, унярга, паримыз нинди нилер була, мероприятлар, концерттар була, шуны карыбызды. Берем белән түбән кама. Шәһәр көне гадәттәге эшчеләр парады белән башланып китә. Аннары күңел ачу чаралары төрле парокларда дәвам итәчәк. Нефтехимиклар паркында эшче яшьләр фестивале узачак. Лимаев скверында «Оторвись от гаджета» исемле өстәл уеннары оештырырга планлаштыралар. Биредә үк бала коляскалары парады узачак. Иртәге минем туган көнем. Килеп йөри алмыйбыз инде. Может быть, программа матур булгач, может, кишүле балалар килсе генә инде. Халық ижаты йорты қоршында «Счастье есть» исемле гастрономия фестивалі ұштырылашақ. Қотнашушылар түрлі ризықлар білен сүйіндірерге ашандыралар. Ғойля парканда да шоралар күні бойы барашақ. Ең өзіншәліклесі ойшы хауада театр. Тотар драмы театры да қотнашашақ. Кеш білен нефтехимиклар паркында Мәскеу жершілары, диджей Радик білен Ойрат Сафин шығышы күтілі. Шулай оқ сәхнеге Россия жершісі Света да шығашақ. Концерт кешкі жиде де башланам. Кешкі онда көк кезін түрлі түстегі салют бізе ешек. Рушнеси Батова, Рафаэль Рақипов, НТР-йонлықлары. Иртәгә шәһәр көне уңайыннан җәмәгать транспорты хәрәкәтенә үзгәрешләр кертелә. Бу хакта Түбән Каманың транспорт бүлеге хәбәр итә. Әлеге яңалык 5-5А, 25, 55, 56, 59 маршрутларына кагыла. Түгел графикны экраннарыгызда күрәсез, үзгәрешләр көндезге бергә кадәр генә булачак. 30 августа йолларын бакчада үткәрергә теләүчеләр өчен бу көнне дачаларга автобуслар тоткарлыкларсыз йөриячәк. Түбән Кама хожилары Мәккәдән кайта башлады. Изге җирләрдә алар бер ай чамасы булдылар. Ислам дине канунлары буенча һәр мусульман үз гомерендә бер тапкыр булса да хаҗ кылырга тиеш. Быел Сәгүд Гарабстанына Түбән Кама районыннан 100-дән артык якташыбыз китә. Хәзер алар өйләренә кайта башлады. Озон юл артта қалды. Бүгін 18 кішіден тұрған хожилар түркімі Сағуд Қарапстаннан қайтып жетті. Ертенгі 5-те белгіленген орында оларыны туғаннары, яқыннары қоршылады. Сағуд Қарапстанында Түбән Камалар бір ой шамасы бола. Ислам дині қонымлары бойынша мадды яқтан мүмкінлігі хәм сәлеметлігі болған хәр мүсілман өз ғымырында бір тапқыр болса да хош қылырға тиеш. Жәрдәшілер изгі сәферден зұр хис тұйғылар білен қойдалар. Быйыл Түбән Кама районынан изгі жерлерге 100-ден артық мұсылман кете, үйге қойтқаш оларының борысы да дәрежелі хожи есімін олашақ. Сұңғы түркім сентябр башларында қойташақ. 90 яши аңа замана язушылары белән кызыксынырга кымашауламый. Хәзер ул танылган автор Гүзәль Яхинның «Зөләйха күзләрен ача» китабын укып бетерә. Түбән Камалы Жанна Сабитова 90 яшьлек юбилеен билгели. Хатын-кыз тарих фәне укытучысы, тормош девизы кешеләр турында начар фикер йөрткәнче башта үзеңә кара. Тыл ветераны бүген улы гаиләсендә яши, 2 оныгы, 1 оныкчыгы бар. Алар өчен ул терәк һәм киңәшче. Акыллы, төпле киңәшләрен бирергә әзер. Әнилерін, әбилерін олар би хүрмәт итәләр. Узақ ешеуінің сіріне келгенде келгендә ул ғади. Һәр вақыт үзіңе қырыз әкішләргә қарата йомшақ булырға кирәк. Һәм Худай барлығын онытырға ярамый. Әгәр дә сезнең сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз килегез. Фотоларны WhatsApp-ка да җибәрә аласыз. Аның номеры 89179373077. Шалтыратулар тәүлек әйләнәсе кабул ителә. Кичке 7-дә исә яңалыкларның рус телендәге чыгарылышын караган атмагыз. НТР каналы белән бергә булыгыз. Бүгенге менә шулар, мин Гөлия Нигъмәтуллина сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау булашам. Бәйрәмнәрегез кутлы булсын. Утас
18 августа түбән Камада болотлы күн, яңғыр күтілі. Күндіз температура 15, түнлі 7 градус жылы болашақ. Йоларға температура 13-14 градус жылы тересінде соқланаша, күннер бұлытты тұрашақ деп фуразлы синоптиклар.